Армысыздар көрермен, эфирде онлайн сұхбат. Біз бүгін скайп арқылы Алакөл ауданының санитарлық-эпидемиологиялық бақылау басқарма басшысы Жанна Нүсіповамен байланысқа шығамыз. Қайырлы кеш, Жанна ханым, қалыңыз қалай? Менің даусым анық естілеме сізге? Саламатсыз ба? Я анық естіледі. Жақсы, онда аудандағы дәл қазіргі ахуалдан бастайық. Шәңгімемізді нендей шаралар атқарылып жатыр? Екінші толқынға дайындық қалай деген сияқты? Енді аудан бойынша 2020 жылдың 27 мамыр және 19 қараша аралығында аудан көлемінде 248 науқас тіркелді. Оның 119-ы клиникалық белгілері бар болса, қалған 129-ы симптомсыз науқастар. Енді жалпы тіркелген науқастардың ішінде бүгінгі таңда 220-сы емделіп, сауықты, сосын кейін 7 науқас бүгінгі неде жұқпалы аурулар ауруханасында емделіп жатыр. Және 21 симптомсыз науқас жағдайында оқшауланған. Енді жаңағы қандай шара деп атырсыз ғой, енді әрбір эпидемиологтың жаңағы несіне жауапкершілігіне кіретін несі ол тіркелген жағдай бойынша әрбір ошақта өзінің жаңағы тиісті шараларды атқарады, қарсы қарым қатынастағы адамдарды анықтайды, адамдар барлықтарынан сауалнама жүргізеді. Сосын кейін медицина қызметкерлері сол ошақтағы адамдарға күнделікті хабарласып, дене қызуы бар ма жоқ па, жаңағы клиникалық белгілері байқалады ма, соны анықтап отыр. Жақсы, енді бетперде бағасы жөнінде айтып өтіңізші. Қаулыға сәйкес бетперде бағасы 60 теңгеге дейін болу керек. Сіздің ауданда бетперде бағасы нешеден және де бағасы тұрақталды ма? Қанша теңгеден сатылды? Тұрақталды, бетперделер сол 60 теңгеден тұр. Бірақ енді ол жаңағы сапасына қарай дейді ғой. Несі көп ретті киілетін жаңағы жуып, әр 2 сағат сайын ауыстырып тұратын, жууға болатын бетперделер ғана жоғары. Олар 100 теңгеден де бар, жаңағы 200 теңгеден де сатылғандары бар. Ал негізі медициналық бетперделер 60 теңгеден. Сосын кейін жаңағы нөмірі 95-ші бетперделер дейді ғой. Көп жаңағы 6 сағатқа дейін киілетіндері болады ғой, олардың саны енді жоғары. Бағасы жоғары, иә, олардың? Олар жоғары. Енді ол өзінің әрқайсысының өзінің сапасына қарай ғой. Көп рет жаңағы киетін дейміз, бір рет киетін дейміз, оның әрбірінің өзінің сағаты да несі көрсетілген дегендей. Жақсы, енді осы орайда дәріханалардағы дәрілердің де бағасын айтып өтсеңіз, жаздағыдай сабылып дәрі іздеу болмай ма, екінші толқынға қаншалықты дайынбыз дегеніміздің де сұрағы осы мақсатта айтылған еді. Дәрілердің бағасы тұрақталды ма? Қанша теңгеден сатылып жатыр? Қымбаттап кеткен кездерде болды ғой бірінші толқында. Ондай болды, иә, ондай байқалды. Қазіргі таңдайында жаңағы дәріханалардағы, аудандағы дәріханалардағы дәрі-дәрмектің қоры жеткілікті. Күнделікті дәріханалардың қызметкерлері бізге мәлімет беріп отырады. Енді жаңағы менің парацетамол дейді ғой. Парацетамол, сосын кейін ацетил салисил қышқылы, солардың нелері бағалары 60 теңгеден 90 теңгеден сатылуда. Ал жаңағы вирусқа қарсы препараттардың бағалары да сол өзінің несінен аспай, ұсынылған бағадан аспай тұр. Қадағалап жатырсыздар ғой, иә, осыны? Өсіп кетіп жатқан жағдай орын алған жоқ па? Жоқ, ондай болған жоқ. Жақсы, енді мына бірінші толқында көрдік өзіміздің қандай осындай бір төтенше жағдайларға аса қатты дайын емес екендігімізді байқадық. Өкпені желдету аппараттары жетпей жатты.
індет өршіп кеткен жағдайда. Бүгінгі таңда екінші толқын басталып кетсе, қаншалықты дайынбыз? Өкпені желдету аппараттарының қаншауы бар сіздің ауданда? Орнатылды ма? Жұпалы ауруханалар жөнінде де айтып өтсеңіз болады. Енді бізде аудандық орталық ауруханасының жаңағы жұқпалы аурулар бөлімінде 10 төсек қарастырылған қазіргі кезде. Бірақ жаңағы енді жағдай қиындап бара жатқан кезде 330 орынға дейін орын ұлғайтуға дайын. Мүмкіндік бар. Иә, жаңағы оның ішінде атап өтетін болсақ, жаңағы неде аудандық орталық ауруханасының несінде 70 төсекке дейін, сосын кейін бізде ауданымызда не бар, әскери лазарет бар, сол әскери лазаретте 120 төсек қарастырылған, сосын кейін әскери лазаретте 150 төсек қарастырылған, Қабанбай ауылындағы ауруханада 6 төсек, сосын кейін Достық ауылында 70 төсек қарастырылып нетіп отыр, көзделіп отыр. Сосын кейін енді жаңағы сіз айтқандай жаңағы аппараттар бірінші толқын кезінде қиындық туғызған болатын. Қазіргі кезде бірінші толқынға қарағанда екінші толқынға дайындық неғұрлым жақсарды. 70 аппараттар бөлініп, және аудандағы кәсіпкерлер тарапынан кісілерменен аппарат аудандық орталыққа сызға тартылды. Осы бүгінгі күнге 58 концентраты бар, сосын кейін 17 ИВЛ аппарат бар, 180 дана пульсоксиметр менен 70 дана спирометр. Мінекей осындай. Сонымен қатар қазіргі жаңағы бірінші қазан бастап аудандық орталық ауруханасында 38 сессия жұмысқа қосылды. Қазіргі жаңағы уақытта орталықтандырылып 38-94 нүктеге тартылды. Енді Жанна ханым, екінші толқын деп жатырмыз ғой. Екінші толқын басталып кетті ме, әлде әлі басталған жоқ па? Сіздің ауданда тіркелгендер бар ма? Бар болған болса, санын атап өтсеңіз. Екінші толқын басталып кетті. Мінекей қазан айынан бері бүгінгі таңға дейін 42 жағдай тіркелді. Оның ішінде қазан айында 15 жағдай болса, мінекей осы қараша айының 19 күнінде 27 жағдай тіркелді. Оның ішінде 7-еу ауруханада емделіп жатыр, 21-і үйінде оқшауланды. Симптомсыз адамдар үйінде оқшауланды. Үйлерде оқшауланған тұрғындарды қалай қадағалап жатырсыздар? Емдеу шаралары қалай өтіп жатыр? Күнделікті видео арқылы жаңағы жергілікті медицина қызметкерлері звондап хабарын біліп отырады. Күнделікті температурасын өздері өлшіп, сосын кейін мінекей мына үйдегі барлық адам саны бойынша жаңағы тізбелеп айтып шығады, мінекей мынадай дене қызуы болды, мінекей мынадай болды деп. Сонымен қатар дене қызуынан басқа клиникалық белгілері пайда болды ма жоқ па деп соны қадағалап отырады. Қазіргі жағдайда олардың жағдайы тұрақты дейсіз ғой, иә? Жағдайлар тұрақты. Жақсы, енді қазіргі кезде мына оқу мәселесі, балалардың мектепке баруы жайында айтып өтіңізші, мектептердегі жағдай қалай, сақтық шаралар қалай сақталған, балаларын мына кезекші сыныптарға оқытуға өтініш бергендер көп пе, ата-аналар тарапынан, әлде үйінде оқытып жатқандар көп пе? Енді ауданда барлығы жалпы 44 мектеп бар. Ол жерде 14512 оқушы бар. Енді 26 мектепте бірінші төртінші сынып аралығына дейін жаңағы сыйымдылығы 180 оқушыға дейінгі 18 мектеп штаттық режимде оқыды. Осы неге дейін? Бірінші тоқсанда. Сосын кейін қазіргі таңда жаңағы 300 мектепке 300 оқушыға дейін рұқсат берілгендіктен тағы да 10 мектеп осы қатарға қосылды.
Осы 10 мектепте, жаңағы, 2239 оқушы штаттық режимде оқып жатыр. Онлайн мен жаңағы оқып жатқан 7518 бала бар. Енді барлық мектептерде санитарлық талаптарға сай жасалды. Туннельдер орналастырды. 44 мектептің әрқайсында туннель орналастырылды. 888 санитайзерлері бар. 1040 литр антисептик, 220 пирометр менен жаңағы 88 дезинфекциялық коврик дейді ғой, төсегін. Олар барлығы бөлініп, жаңағы сонымен қатар жаңа кварт шамдары да қарастырылған. И жаңағы дезинфекция құралдары да бар бөлінген. Яғни мектепте сақтық шаралары сақталған. Иә, күнделікті балаларды жаңағы медицина қызметкер есік табалдырығынан қарсы алып алады, дене қызуларын өлшеп, сосын кейін жаңағы қолдарын өңдетіп, ары қаратай аяқтарын жаңағы төсем арқылы жаңағы өткізіп, сосын кейін кіргізеді. Жақсы, енді жаңа айтып жатсыз ғой, сақтық шаралары сақталған. Иә, сақталған әрбір жаңағы сыныпта 15 баладан, 15 оқушыдан аспайды. Иә. Иә, 15 оқушыдан аспайды деп жатырмыз. Енді бізде мынандай ақпараттар естіп жатырмыз. Мүмкін ол сыбыс болуы мүмкін. Екінші 90-нан бастап барлық оқушылар, яғни енді бірінші кезекте біз деген жаңа кезектен тыс штаттық режимде мектепке барып оқитындар жаңағы бірінші сыныптан, бастауыш сыныптар болды ғой, бірінші сыныптан 5-ші сыныпқа дейін дегендер. А екінші 90-нан бастап барлық оқушылар, яғни 11-ші сыныпқа дейінгі оқушылардың барлығы оқуға барып келіп оқиды мектепке деген сыбыс бар. Ол қаншалықты рас? Ондай жағдай болатын болса, жаңағы көбірек мына ақпаратқа сүйенсек, екінші толқын балаларға қауіптірек деп жатырмыз. Індет өршіп кетпей ме? Жоқ, енді жаңағы қаулыға сәйкес айтылды ғой, жаңағы 300 орындыққа дейін мектептер жаңағы 5-ші сыныпқа дейін бір мен 5-ші сыныптардың оқушылары оқиды деп. Сондықтан осы бірінші 5-ші сынып оқушылары оқып жатыр. Екінші 90-нан бастап 11-ші сыныпқа дейінгі оқушылар да сабаққа барады, мектепке барады деген сыбыс бар. Сол жөнінде айтып өтіңіз, жалған ақпарат па? Ондай жоқ. Ол жалған ақпарат. Жақсы, түсінікті. Енді олай болатын болса, мына балабақша жөнінде айтып өтсеңіз. Балабақшалар, қанша балабақша бар сіздің ауданда, қаншалықты жұмыс жасап жатыр, қандай режимде жұмыс жасап жатыр, сақтық шараларын қадағалап жатырсыздар ма? Иә, аудан бойынша 19 балабақша бар, барлығы жаңағы осы 19 жаңағы балабақшада 55 жаңағы кезекші топтар ашылды. Осы 55 топта 673 бала қазіргі таңда жаңағы тәрбиеленіп жатыр. Бір топта қанша баладан тәрбиеленіп жатыр? 673 бала. Жоқ, бір топта. Бір топта қанша бала? 15-тен аспайды. 15-тен аспайды. Жақсы. 15-тен аспайды. Жалғастыра беріңіз. 15-тен аспайды. Содан кейін жаңағы барлық санитарлық талаптарға сай жұмыстарын жасап жатыр. Жақсы, енді мына екінші толқын балаларға қауіптірек деп жатырмыз ғой жаңа сөзімізде. Балалардың жағдайын қалай жасап жатырсыздар? Енді кішкентай балалар, ол баламыз, болашағымыз болғаннан кейін оларға әрине уайымдаймыз, алаңдаймыз. Жаңағы балабақшаға апарып өткізіп жатқан ата-аналар бар. Олардың жаңа қолдарын 20 минут сайын жуу деген сияқты, сақтық шараларын сақтау, антисептикпен қолдану деген сияқты. Соны қаншалықты қадағалап жатырсыздар? Енді әрбір жаңағы ойын баласы ұмытып кететін жағдай болады ғой, аха. Әрбір балабақшада жаңағы медицина қызметкерлері қарастырылған. Сонымен қатар әр жаңағы топта өзінің жаңағы тәрбиешісі дейміз ғой, тәрбиешісі менен сосын кейін жаңағы көмекшісі
балалардың несін қадағалауда, әрбір балабақшаға кіреберістерде жаңағы балаларды ата-аналар ішке кіргізілмейді, есіктен ата-аналар балаларды қабылдап алады, медицина қызметкерлерменен тәрбиешілер аяқтарын өңдеткізіп, жаңа қолдарын антисептикпенен жуғызып, дене қызуын өлшеп, арғатта кіргізеді. Енді жаңағы олардың біз мына не арқылы ақпарат арқылы бүкіл нелерін алып қадағалап отырмыз. Балалардан әлі ешқандай індет анықталған жоқ қой, иә? Тіркелген жоқ па? Аудан көлемінде бір жағдай анықталды, симптомсыз, белгісіз науқас бала осы екінші кезеңінде. Негізі жалпы 11 бала анықталды бізде осы күнге дейін. 248-дің жаңағы 11-і ол балаларға келіп отыр, 11 жағдай балалар арасында тіркелді. Соның ішіндегі жаңағы бір бала осы екінші кезеңде болды, қалған үшеуі, үш бала ол оқушылар арасында тіркелген болатын. Барлығының да жаңағы бір бала ғана оқушы жаңағы больницада ауруханада емін алып шықты, қалған балалар үйінде клиникалық белгілері жоқ емде нетіп шықты. Балалардың жағдай қалай болар екен? Екінші толқын басталып кеткен жағдайда үлкендерге қарағанда енді ауырған, ауырған балалар өздерін қалай сезінуде? Жоқ, енді айтып отырмын, қазіргі таңда осы тіркелген балалардың арасындағы тіркелген жағдайлар бойынша біреу ғана осы ауруханаға жатып шықты, қалғандарының жағдайлары жақсы, жаңа клиникалық белгілері байқалмады. Сол жаңағы ауруханаға жатқызылып шықты деген баланы жөнінде сұрап отырмыз. Қалай өткерді осы ауруды? Жеңіл өтті ме деген сияқты, әлде қиын болды ма? Сол клиникалық белгілері жоқ, ешқандай клиникалық белгілері болмағандықтан оны жаңағы осыншама әсері бар дегендей, мен осы өзімнің ауданымдағы жағдайға қарап отырып, жаңағы осы балаларға қатты қауіпі бар дегендей ондай ұғымға неге келе алмай, былай енді қалай айтсам екен, жаңағы аса бір қатты бір балаларға әсері бар, ауыр тиген жоқ. Жақсы, түсінікті. Бүгінге дейін ондай сондайлық ауыр тиген жоқ. Жақсы, түсінікті. Енді дәрігерлер жөнінде әңгіме қозғайықшы. Дәрігерлердің жағдайы қалай? Жаңағы костюмдармен, емханаларда киіп жүретін костюмдармен қамтамасыз етілген бе? Қаншалықты қамтамасыз етіліп жатыр? Енді осындай жетіспеушілік басында бірінші толқын кезінде кішкене байқалған болатын, бірақ ол сұрақ жаңағы аса маңызды болғандықтан, жаңағы біздің медицина дәрігерлерінің қорғанышы болғандықтан осыған жаңағы қатты көңіл бөлінді. Бүгінгі таңда бізде аудан көлемінде 720 көпреттік костюм бар, сосын кейін 800 дана бір рет костюм бар, комбинезон, 120 комбинезон бар, 58 мыңға дейін бетперде бар, сосын кейін бір реттік, көп реттік 2000 бетперде бар, сосын кейін жаңа бағана басында айтып кеттім, 95-ші респиратор деп, соның 2000 данасы бар, сосын кейін қолғаптарменен де, бахилдарменен де барлығымен қамтамасыз етілген. Жақсы, қанша дәрігер ауырды осы уақытқа дейін осы аурумен? Тіркелгендер бар ма, ауырғандар? Тіркелгендер болды, бізде 18 дәрігер ауырды. Оларды қалай қадағаладыңыздар? Қалай қадағалағанда енді медицина сол қызметкерлерінің 19 жағдайы тіркелуіне байланысты енді өзде жаңағы өздерінің жұмыстарына енді сондайлық қатты берілген адамдардың бірі болды ғой енді бұлар. Өзінің атқарған жұмыстарын өте жақсы атқарды. Жүгі ауыр болды енді, иә.
өздерінің денсаулығына да қарады. Енді соған қарамастан бәрі бір енді ауруға шалыққандар тіркеліп отыр ғой, енді болды. Қазір жағдайлары қалай ол кісілердің? Барлығы сауығып шықты. Сіздердің ауданда маман тапшылығы бар ма? Дәрігерлер, жеткілікті ме? Енді бізде аудан көлемінде жалғыз ғана бір дәрігер эпидемиолог, ой, дәрігер инфекционистіміз бар. Бір дәрігер. Енді қалғандары жаңағы жалпы тәжірибедегі дәрігерлер. Жақсы. Орта және шағын кәсіпкерлік саласында қандай, нендей шаралар атқарылып жатыр, қандай шаралар енгізілді, сақтық шаралары, кәсіптердің жабылып жатқаны бар ма, әлде жұмыстар жалғастырып жатқан қандай кәсіп саласын айтып өтесіз? Енді ана менің аудандағы жеке кәсіпкерлер бойынша бізде қадағалайтын мобильді топтар бар. Жаңағы аудан көлемінде 25 мобильді топ болды да, осы мобильді топтар үнемі осы жеке кәсіпкерлердің жаңағы санитарлық талаптарына, санитарлық талаптарын бұзбауға жаңағы қадағалап отыр. Енді мына дәмханалар дейміз, ресторан, кафелер, олардың сағат түнгі 12-ге дейін жұмыс атқарады. Сосын кейін осы 12-ден кейін енді демалыс күндері олар тек қана жабылып, локдаунға жабылады да, жаңағы тек тапсырыспен солай жұмыс атқарады. Енді басқа жаңағы тән салондары, шаштараздар, олардың барлықтарына қатаң санитарлық талаптарды орындау ретінде жұмыс уақыттары шектелмеген, бірақ жаңағы алдын ала жазылып уақытпенен ғана келеді. Сосын кейін жаңағы айта беріңіз. Жаңағы дүкендегі сатушылар, олар бізде жұмыстарын жаңағы бетперде киіп, енді негізі барлық нелерде, барлық осындай нелерде, орындарда барлықтары беттеріне бетперде, қолдарына қолғап киіп, әрбір 2 сағат сайын бетперделерін ауыстырып жұмыстарын атқаруда. Жақсы, мониторинговый тобымыз бар, мобильді тобымыз бар деп жатырсыз ғой. Енді осы топтар қаншалықты жұмысын атқарып жатыр? Жаңағы мейрамханаларды айтып жатырмыз, дүкендерді айтып жатырмыз. Қаншалықты тексеріс жұмыстары жүріп жатыр? Айыппұл салынғандар бар ма ол кісілерге? Иә, бар. Жаңағы мониторинг тобыменен барлығы, значит, барлық нелер қарады, қадағалауда. Енді 63 айыппұл салынды. Оның ішінде 61-і жаңағы жеке тұлға болса, екеуісі жеке кәсіпкерге айыппұл салынды. Енді жаңағы жалпы 63 айыппұлдың ішіндегісі үшеуі жаппай іс-шара той өткізген үшін неге тартылды? Жауапкершілікке тартылды. Екі жеке кәсіпкер жаңағы тыйым салынған уақыттан кейін жұмыс атқарған үшін жауапқа тартылды. Қалған 58-і жаңағы бетперде, карантин кезіндегі бетперде режимін сақтамаған үшін. Той десе қу басты омалайды ғой, енді қазақ деген тойдан қайтпаған қазақ қой. Жаңа той жасаған үшін айыппұл салынды деп жатырсыз. Осы айыппұлдан тыйылғандар бар ма енді? Көмегі тиіп жатыр ма айыппұлдың? Енді көмегі тиеді, неге тимейді? Ол қалтадан неткеннен кейін, қалтадан қағылғаннан кейін дейсіз ғой, ақшадан. Иә, онысы да бар. Сонымен қатар енді кішкене
біздің халық өзінің жауапкершілігін де түсініп жатқан шығар деп ойлаймын енді. Бірақ енді жаңағы аудан көлеміндегі осы үш жаңағы жаппай шара өткізді, той өткізген үшін өсіп жауапқа тартылғаны несі бар. Жақсы, Шалғайда орналасқан жаңағы тұрғындар, егер осы ковидке шалдығып жатса, оларды аудан орталығына жеткізу қаншалықты ұйымдастырылған? Жедел жәрдем мәселесінде айтып өтсеңіз болады, сіздің ауданға қанша жедел жәрдем көлігі бөлінді? Екінші толқын басталып кеткен жағдайда, індет өршіп кеткен жағдайда жедел көмек көрсете аламыз ба? Иә, көрсете аламыз. Бізде ауданда жаңағы 34 жедел жәрдем көлігі бар. Соның ішінде жаңағы 4 көлік және бір автобус диагностикалық емдеу көрсетуге жаңағы несі бар бір автобус жаңадан бөлінді. Сондықтан мына жедел жәрдем көлігімен ешқандай не қиындық туғызып отырған жоқ. Ұндап отырған. Аудан орталығына жеткізу, Шалғай ауданда орналасқан, ауылдарда орналасқан тұрғындар ковидке шалдығып жатса, аудан орталығына жеткізу қаншалықты ұйымдастырылды сіздерде? Дайынсыздар ма? Ол жағын қадағалап жатырсыздар, иә? Көмекпен қамтамасыз етілген. Бұл жағынан бізде ондай ешқандай қиындық жоқ. Аха, мына мемлекеттік мекемелер қызметкерлерінің жаңағы 60-40 жұмыс тәртібін қалай қадағалап жатырсыздар? Енді қаулыға сәйкес біз деген мекемеде жұмыс жасайтын адамдардың санын қысқартып жатырмыз, жартысы онлайн жұмыс жасайды деген сияқты кейбіреулері келіп, яғни жұмысқа мекемеге келіп жұмыс жасайды деген бар. Соны қаншалықты қадағалап жатырсыздар? Қандай мекемелер кіреді оған? Жаңағы біздегі мына мемлекеттік мекемелер ол жаңағы почта, сосын кейін тон, осындай мекемелерде жаңағы қысқарту жүргізілді. Енді олар алдыменен жаңағы немен әкімшілік дегендей олар онлайн несіне дистанционный неге форматқа ауыстырылды. Сонымен қатар жаңағы ана кәсіпкерліктер жаңағы үлкен-үлкен нысандар ол жаңағы Кастранс Ойл дегендей осындай үлкен-үлкен мекемелер нелерге ауысты. Жақсы, енді Жанна ханым, мына ақпарат жөнінде айтып өтіңізші, жаз мезгілінде халық арасында Қытайдан келген бір дәрілер таратылды. Осы ковидке шалдыққан адамдар осы Қытайдан келген дәрілерді ішіп, біз жазылдық деген ақпараттар таратты. Ол қаулыда жазылмаған, арнайы өзінің құрамы белгісіз дәрілердің халық арасында таратылуын қалай түсіндіресіз? Бірақ ол дәріханаларда сатылған жоқ. Қолдан қолға сатылды. Енді онда естуім бар, бірақ енді ол жаңағы қаншалықты оның көмегі, сол дәрінің көмегі тигені, тимегені, ондай ақпарат бізде жоқ. Сіздерде тіркелген жоқ қой, ау, аудандарыңызда ондай ақпарат? Енді естуіміз бар, бірақ енді сол қаншалықты ақпарат растығын оны мен айта алмайды екем. Жанна ханым, енді сіз өзіңіздің барынша осы ахуалды алдын алып жатқаныңызды түсіндіріп жатырсыз. Біз сіздің өз қызметіңізді, жұмысыңызды атқарып жатқаныңызға барынша сенеміз. Дегенмен де екінші толқын балаларға көбірек қауіптірек деп жатырмыз. Осы жөнде маман ретінде айтып өтіңізші, қандай кеңес бересіз, қалай сақтануымыз керек? Енді жаңағы ең бастысы бетперде, санитарлық режимдерін сақтау керек қой енді. Ең бастысы жаңағы бетперде көпшілік жерге барған кезде бетперде режимін сақтау керек. Сосын кейін арақашықтықты сақтау керек. Жаңағы әлеуметтік арақашықтықты сақтау маңызды деп айтамыз. Жаңағы оған неге өйтіп жаңағы нетеміз? Мына біздің тыныс алған кезде жаңағы ауаның
демалған кезіміздегі ауаның таралуы 1,5-2 метрге дейін жаңағы мүмкіншілігі бар. Енді осы жаңағы біз осы нені жаңағы арақашықтықты сақтап отырса, вирус бізге жетпейді. Ал енді жаңағы қатты тыныс алған кезде жаңағы жүгіріп немесе былай жаңағы жөтеліп түшкірген кездегі арақашықтықты сақтамасақ, ана бетперде киген болса, бетперде осы жаңағы сілекейдің құрамындағы вирус болған жағдайда осы бетперде бізді қорғайтыны өте жаңағы маңызды ғой енді сол. Маңызды, иә. Сондықтан осы ең бастысы мынандай жаңағы нені көпшілік бар көпшілік болатын жерде жаңағы маска кию керек, жаңағы арақашықтықты сақтау керек, сосын кейін жаңағы өзінің денсаулығына немқұрай қарамай, жауапкершілікпен қарап, өйткені ол денсаулық әрқайсымыздың өзімізге керек дегендей, жаңағы отбасымызға керек дегендей, әрқайсымыздың өзіміздің балашағамыз бар, туған туысымыз бар дегендей, сосын кейін жаңағы денені шынықтыру керек, көбірек жаңағы ана жеке тазалықты сақтау керек, қолды үнемі жаңағы сабынмен жуып, антисептикпенен жаңағы өңдеу керек. Сосын кейін жаңағы тағамды да кішкене жаңағы тағамға да дұрыс қарау керек. Тазалап, жуып, жеу керек деген секілді. Витамин, иә, витамин жаңағы көбірек жаңағы витаминді тамақтарды алып, жеміс жидектерді көбірек жеу керек. Иә, түсінікті. Жанна ханым, бұл сұрақты, яғни сізден маман ретінде кеңесіңізді айтыңыз деуімнің себебі мынада. Бізде жауапкершілік төмендеу секілді. Себебі мына қоғамдық көліктерге мініп жатамыз ғой енді, автобустарға. Ол жерде масканы киет, бетпердені міндетті түрде киет, тек мұрынымызды жаппайды. Иегіне қойып қоятын жағдайлар болады. Енді ол бұл індет, яғни вирус бізге тыныс алу арқылы жұғатын дүние емес пе? Жаңа сіз сөзіңізде айтып отырсыз ғой. Осы жөнінде айтып өтіңізші, жаңа сіз айтқаныңызды біздің тұрғындарымыз, көрермендеріміз естісін, тыңдасын деген мақсатта мен сізге осы кеңесіңізді беріңізші дегенім сол себепті болған. Берген ақпаратыңызға рахмет, жұмысыңызға жеміс тілейміз. Рахмет. Құрметті көрермен, біздің бағдарламамыз осымен аяқталды. Бүгін бізге Skype арқылы байланысқа шығып ақпарат берген Алакөл ауданының санитарлық-эпидемиологиялық бақылау басқарма басшысы Жанна Нүсіпова болатын. Біздің бағдарламамыз осымен аяқталды. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.